Барша қазақ елі көрсін білсін хабардар болсын. Мүгедектік бар адамдар мереке күніне орай 20 000 теңгеден өтемақы алады. Сәлеметсіз бе құрметті көрермен, назарларыңызды сіз білген және де сіз күткен арнаға қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым. Ел азаматтары республика күніне орай бір жылға төлемдер алады. Республика күніне орай азаматтардың белгілі бір санаттары бір жылға мереке алдындағы төлем алады деп хабарлайды ел.каз ақпарат агенттігі e-karaganda.kz-ге сілтеме жасап. Қарағанды әкімдігі ОАС қатысушылары менен мүгедектері, барлық топтағы мүгедектерді, АИТВ инфекциясы менен ауыратын балалар және де басқа да азаматтарды мереке менен құттықтайды. Қарағанды әкімдігі азаматтары республика күніне орай төленетін бір жолға төлем туралы хабарлады. Бір жолға төлемдер ООС қатысушылар менен мүгедектері, АИТВ инфекциясы бар балалар, туберкулезбенен ауыратын науқастар, барлық топтағы мүгедек адамдар және де азаматтардың басқа да санаттары алады. Мүгедектігі бар адамдар мерекеге 20 000 теңгеден алады. Қарағандыда олардың саны 22,5 000-нан асады. АИТВ менен ауыратын балаларға 87 000 теңгеден төленеді. Туберкулезбенен ауыратын қарағандылықтар 18 000 теңгеден төлем алады. ООС қатысушылар менен мүгедектеріне 15 000 теңгеден төленеді. Қарағандыда мұндай 6 азамат бар. Жауынгерлік әрекеттері ардагерлер менен Чернобылдағы атом электр станциясындағы апатты жоюға қатысқан адамдар 44 000 теңгеден алады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеороликтен барша хабардар болу үшін видеоролик астындағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сау, саламатта болыңыз.